12 жасқа толған балаларға арналған. Жаңа Қазақстанның жарқын болашағы білімді ұрпақ қолында, ал білімді жастар тәрбиелеу біздің міндетіміз. Эфирде облыстағы білім саласы бойынша бар ақпаратты тарататын білім бәсекесі хабары. Оның жүргізушісі мен Айжан Ерланқызы. Армысыз құрметті көрермен, бүгінгі хабарда ұлағатты ұстаздың дара жол туралы айтатын боламыз. Студиямызға жайғасқан қонағымызбен таныс болыңыздар. 30 жыл ұстаздық тәжірибесі бар Ыбырай Алтынсарин төсбелгісінің иегері. Мария Құрманғалиева атындағы номері 32-ші мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Бекетова Күлия Қарабасқызы, қош келдіңіз. Ұстаз болу жүректің батырлығы демекші, жалпы бұл ұстаздық жолға келуіңізге не түрткі болды? Саламатсыздар ма, алдымен. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақылдығы, ұстаз болу мінездің күншуағы, ұстаз болу адамның асылдығы деп Ғафу Қайырбек ақын ағамыз айтқандай, жалпы ұстаздық қызмет бұл үлкен жауапкершілігі, мол қызмет. Енді бұл ұстаздық жолға қандай нен нәрсе түрткі болды деген сұрағыңызға жауап беретін болсам, мен енді Шалқар қаласындағы нөмір 1-ші мектепте оқыдым. Сол мектепте оқып жүрген кезде қазақ тілі мен әдебиет пәнінен Бибіжамал Жақсымбетова дейтін апайымыз берді. Енді ол кісінің сабақ беруі өте өзгеше болатын. Басқа пәндерге қарағанда мен осы пәнге өте қызығушылықпен келетін мектепке. Сол кісі әсер еткен болу керек, сол кісіге ұқсағым болған болу керек. Сол осы мамандық таңдадым. Иә, мамандықтың төресі саналатын бұл жауапты мамандықтың қиындығы неде? Енді қиындығы, әр мамандықтың өзінің қиындығы бар. Әрине бұл өте қиын, жүгі ауыр мамандық. Өткені сен баламен жұмыс істейсің. Баламен жұмыс істегендіктен үнемі ізденіс үстінде болуың керек. Өзіңнің сабырлы қалпың сақтауың керек. Жүріс-тұрысың, мінез-құлқың бәрі-бәрі соған сай болу керек осы ұстаздық қызметке. Өткені баланың келешегінің өзі сол мұғалімнің жасаған еңбегінің нәтижесінде жақсы болады деп ойлаймын. Сондықтан алдында отырған пәк, таптаза, ақ қағаздай балаға берері мол, тағылымы зор, ұстаз болу ол қиынның қиыны. Сондықтан соған лайықты болу керек деп ойлаймын өзім. Алғашқы ұстаздық жолыңыздан қалай, қайдан бастадыңыз? Енді алғашқы ұстаздық жолым менің мына Мақсұт Құсайынов атындағы мектеп-интернаттан басталды. Негізінде Алматыдан Абай атындағы Қазақ педагогика институтын бітіріп келдім Ақтөбеге. Осы мамандық бойынша жұмыс жасаймын деп. Енді жас мамамын, қуанып, сондай қазақ мектебінде жұмыс істеймін деп келдім. Дегенмен ол кездерде Ақтөбе қаласында қазақ мектептері өте аз екен. Тіптен қазақ тіліне берілетін сағаттар саны аз. Бұрыннан жұмыс істеп қалған ұстаздар бар. Яғни мен мектепке орналаса алмай қалған жағдай болды ол кезде. Сондықтан енді біраз ізденіп, Абыланға шейін барып, тапқаным сол Мақсұт Құсайынов атындағы мектеп-интернатта тәрбиеші болып жұмыс жасадым. Енді өзім сол кездерде 21-22-дегі жас қызмын, бірінші класстың балаларын берді, тәрбиешімін, ертеңгісін ерте тұрып оятам, түн ортасына жатқызып кетем. Сосын жаңағы ауылдан келген балалар интернатта жатып оқитын, ата-аналарын сағынады, жылайды арасында, түнде ұйқыдан тұрып жылайтыны бар сағынып. Сол сәттерде олардың қастарында болдым. Сосын демалыс күндерінде балаларды дізіп, дізбектеліп, кино театрға барамыз, кино көруге. Сол дізіліп жүріп, моншаға апаратынмын. Сол тіптен кейбір кезде өзім жас болғандық шығар, ұялатын көшеде жүргенге сол балдармен. Дегенменен енді еш өкінбеймін. Өйткені Мақсұт Құсайынов деген ол керемет ұстаз болды, директор болды. Өте қатал, әділ, шыншыл ағай болатын. Сол кісінің тәртібінде жұмыс істедім мен. Тәрбиесін алдым. Осылай мен еңбек жолым басталды. Иә, одан кейін еңбек жолыңызды қалай жалғастырдыңыз? Енді одан кейін еңбек жолын ол кездерде енді жаңа айтқан қазақ мектептерінде қазақ тілінен сағат жоқ қой. Содан мына
сол кездердегі коммунизм жолы деп аталады. Қазір Ақтөбе газеті. Сол коммунизм жолында корректор болып жұмыс істедім. Жауап секретарының орынбасары болып жұмыс істедім. Сол газетте мен біраз жыл жұмыс істеп қалдым. Сонда 1991 жыл тәуелсіздік жылдарының бір жемісі өзімнің сүйікті мамандығыма келдім. Сол 91 жылы мына біздің осы қаладағы жа өзіміз айтып отқан 32-ші мектеп гимназиясы ашылды. Сол кезде мен қуана-қуана өз мамандығым бойынша мектепке орналастым. Енді содан бері осы мектепте жұмыс істеп келе жатырмын. Енді 30 жылдан аса тарихы бар қара шаңырақ, бұл 32-ші мектеп гимназиясы. Бұл осы жылдардың аралығында мына өзінің талай шыңдарды бағындырған, мына бір бас озық тұратын үрдісінен таймаған, бір сәтте тұғырынан таймаған үлкен білім ордасы. Оған өздеріңіз куәсіздер. Біздің мектептің оқушылары, мына олимпиада жеңімпаздары, түрлі ғылыми жобалардың жеңімпаздары, эссе конкурстарының, көптеген білім сайыстарының жеңімпаздары. Енді соның нәтижесі біз көп жылдардан бері біздің мектеп гимназия үздік инновациялық мектеп деген атақты бірнеше жыл ұстап тұрды. Одан кейін енді биылғы осы оқу жылының қорытындысы бойынша біз озық мектеп ұйымы атағын және 9 миллиард болып қалар. Аузыма жақсы сандар түсіп жатыр. 9 миллиард грантты ұтып алдық. Әрине бұл басшының, онда жұмыс істейтін басшының орынбасарларының, ұстаздарымыздың жаңағы нәтижелі жұмыстарының жемісі деп ойлаймын. Енді біздің мектепте керемет ұстаздар жұмыс жасайды. Жалпы үштағанның жаңағы айтып өткен үштағанның ұстамы мықты, әрқайсысы өзінің жұмысын жауапкершілікпен атқарады. Соның ішінде енді айта кеткім келеді, математика пәнінен беретін Ботагөз апайымыз қандай, Үміт апайымыз қандай, мынау орыс тілінен білетін жаңағы Салтанат Ахметовна, Гүлнар Нұрғалиева біздің қазақ тілінен білетін ардагер ұстаздарымыз, біздің Мелтонесия апай бар, Қуанышова Роза, олардың ізін басып келе жатқан Гүлмира, Гүлжазира дейтін ізбасарларымыз бар, керемет. Мынау физикадан да Айымгүл дейтін апай бар, жас болса да бізге Айымгүл апай берсін деп отырады балалар. Химиядан Жалашова Гүлнардың өзі қандай бір тұлға, үлкен ұстаз, көп жыл жұмыс жасаған. Ағылшыннан Ера Көмекбаева дейтін кеше ғана осы ұстаздар күніне марапатталды. Енді тарихтан Гүлшара Құралқызы, керемет Бақытгүл дейтін. Енді керемет бізде де қай пәнінде енді осы ұстаздар осы біздің мектеп гимназияда көп жылдардан бері жұмыс жасайды. Иә, 30 жылдық тәжірибеңіз бар, осыған дейін біршама шәкірт тәрбиеледіңіз. Өзіңізді мақтан тұтар, биік асуларға шыққан шәкірттеріңіз де көп шығар. Осылар, соларға тоқталсаңыз. Енді әрине 30 жылдың ішінде көптеген шәкірттерді тәрбиеледім. Дегенмен солардың ішінде ерекше өзімнің бір алғашқы жетістігім, алғашқы еңбегімнің қорытындысы ретінде Шәмішева әсемді айтқым келеді. Біздер енді 91 жылы мектеп гимназияға орналасқан кезде орыс мектебінен келген балаларменен және сол қазақ гимназиясында алғашқы табалдырығын аттаған қазақ балаларымен жұмыс жасадық. Мысалы менің класымның өзі өте орыс мектебінен келген балалар болды. Олармен жұмысты басқаша, жаңа қазақ мектебіне табалдырығын аттаған балалармен жұмыс басқаша, солай жүріп жатты. Енді сол алғашқы менің жетістігім, мына оқушылар жетістігі, Шәмішева Әсен деген оқушыны олимпиадаға дайындадым. Бұл облыстық республикалық олимпиададан қазақ тілінің әдебиетінен бірінші орын алды. Ол үлкен жетістік болды сол заманда. Бұл Қазақстан тәуелсіздігінің 10 жылдығына тарту болды. Түнгі сағат 2-ге шейін отыратынбыз, ата анасы күтіп отыратын, мен олимпиадаға дайындап отыратын. Біздің үйден әдебиеттердің зімін алып кететін зіп, сөмкесіне салып, соны оқып болып қайтадан тапсыратын зім деп тұр. Сонда еңбек нәтижесінде осындай бір үлкен дәрежеге жеттік. Ол өте қуанышты жағдай болды. Өткенде ол кездегі біздің мақсатымыз қазақтандыру, ұлттық тілімізді, дінімізді, әдет дәстүрімізді қалпына келтіру, жаңғырту жұмыстары жүріп жататын. Соның бір жемісі іспеттіз. Енді одан кейінгі тағы да бір жетістік, Балқасынова Гауһар дейтін оқушы болды.
Onda tavizdikten 20 yıllığına tartu, Respublikadan, Olimpiyadadan jüldürlük ormen keldi. Odan geyin jağı, Temel Galinur Dauret deyken okuşu, Kanita Bekebayeva atındağı Respublikadan, Olimpiyadan jeñimpazdarı men ırı-ırı jetistikler deyip jatır men de. Özümün jolumdu kuğan, Adilip tandağı okuşuları katıp, Apsifayda Bırgül degen Almatta Öner Akademiyasının Akademiyasını bitirip, kazır Almatta kızmet jasap jatır. Режиссер қызметте сөйледі. Одан кейін мына өзінің жолында болған ағажанға ақыл дейтін оқушы бар, аңғатты мектептер қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. Бұнда енді мына ұлан дейтін ер бала олимпиада жүлдегері қазір Артур ауданының әкімшілігінде де жұмыс жасайды қазіргі таңда. Енді біздің мектепте тек қана білім беріп қана қоймаймыз, тәрбиенің дәніне үлкен азамат етіп етіп шығарымызды міндет жүктелген. Енді қай ұстазға да мектепте көптеген шаралар жүреді балаларды, сол енді үлкен мына кештер жүріп жатады. Сол мұқағалиға арнаған кеште керемет мұқағалидың бейнесін сомдаған әділжан деген оқушым қазір гүлев атындағы өнер академиясында студент қысқа метраж фильмді түсіреді. Мектеппен қарауласып келіп сәлем беріп тұрады. Мына парасат дейтін оқушым олимпиада мына ғылыми жобалардың жеңімпаздары өте көп. Әрине оның бәрін сізге деп айту қазір енді мүмкін емес. Қазіргі таңда осы биылғы өтіп кеткен түлектердің ішінде де Нұркен Аружан дейтін менің оқушым, Ақмұрзина дейтін оқушым, бұл оқушылар мынау диас дейтін оқушым республикалық эссе байқауларынан жүлделі орын алып, мына жинаққа еніп жұмыстары сол мына жүз дарынды оқушы деп аталатын жинаққа енді есімдер. Енді менің енді балам енді біз төмен класстан бастап осындай дәрежеге жеткізу үшін көптеген жұмыстар жасаймыз. Биыл 9-шы класста оқып жүрген Өтеген Әлімхан дейтін оқушы өте керемет талантты оқушы. Осы оқушыдан бір нәрсе шығады деп жүргенмін. Ол кісі бұл бала қазір мына астанадағы бүгін мектебіне ауысып кетті. Сол жақта кеше ата аналар жиналысында мақтап тұр, қазақ тілінің әдебиетіне өте тамаша деп. Иә, расында әрбір ұстаз өз оқушысымен, шәкіртімен мақтанады ғой. Бүгінгі оқушылардың психологиясы өзгерген бе? Бүгінгі таңдағы жастардың бойында қандай қасиеттер бар? Енді алдымызда отырған оқушылардың бойында талпыныс өте жоғары. Қазіргі балдар мүлде басқаша сияқты. Олар деген енді былай қарағанда жаңа Қазақстанның жаңа ұландары ғой енді. Иә, ұстаздар күні қарсаңында Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен марапатталған екенсіз. Құттықтаймын. Осы марапат жөнінде толығырақ айта кетсеңіз. Ыбырай Алтынсарин төсбелгісін бұл білім саласының жоғары наградасы. Әрине, бұндай жоғары дәрежедегі атақ алуға үлкен еңбекпен келетін нәрсе. Бұл менің 30 жылдан аса тынымсыз іздену жолындағы нәтижелі еңбегімнің жемісі деп ойлаймын. Өйткені бұған дейін де мен бірнеше кәсіби конкурстарға, олимпиадаларға оқушыдан бөтен өз мұғалім де өзін өзі жетілдіріп отырады ғой, үнемі қатысып отырдым. Мынау облыстық қазақ тілі мен әдебиет пән мұғалімдеріне көтермелеу грантын тағайындау конкурсында екінші орын алып, мынау алғыс хатпен сыйақы алғанмын. Оған дейін екі рет облыстың үздік мұғалімдері грантын иегері болдым. Мынау үздік бағдарлама конкурсына қатысып республикадан жүлделі орын алып келдім. Тәуелсіздік түлеткен поэзия деп аталады жаңа менің бағдарламам, авторлық бағдарламам. Енді менің ашқан жаңалығым сол оқулықта жоқ тәуелсіздік тұсында мынау танымалы мемлекеттік сыйлықтың иегерлері ақын жазушылардың өмірі мен шығармашылығын таныстыру мақсатында тәуелсіздік түлеткен поэзия, тәуелсіздік түлеткен проза деген жаңағы бағдарламалар жаздым. Бұл әрине республикадан жүлделі орын алып, облыстан бірінші орын алып, сөйтіп жаңағы өзінің бағасын алды. Енді бір қуанарлығы қазіргі таңда сол оқулыққа бір кездегі мен жазған авторлардың өмірі, шығармашылығы еніп жатыр. Мысалы, Сұлтанәлі Балғабаевтың «Тойдан қайтқан қонақтар» дейтін, Асқар Алтайдың «Прописка» дейтін әңгімелері қазіргі таңда оқулықта бар.
мен оны оқулықта жоқ кезінде көтергенмін осы мәселені. Оны Алматыға барып дәлелдегенмін және конкурста. Сондай жетістіктерім енді мына Ақтөбе қаласының әкімдігінің облыстық әкімдігінің алғыс хаттарымен марапатталып жүрмін. Және Қазақстан Республикасы Білім ғылым министрлігі менен республикалық дарын орталығының ұйымдастыруыменен өткен білім беру ісінің үздігі 2020 республикалық байқауының жеңімпазымын. Мынау Озаттар деп аталатын 100 жаңа есім жобасы бойынша Озаттар деген энциклопедияға ендім. Енді көп деген көп енді оқушылардың жетістігі, өзімнің үнемі өзімді өзім қамшылап отыруымның, үнемі өзімді өзім ізденіп отыруымның нәтижелерінде мынау соның нәтижесінің арқасында шығар осындай жоғары наградаға. Осы тұрғыда бүгінгі қоғамдағы мұғалім мәртебесі туралы айтыңызшы. Мұғалімнің қазіргі енді мұғалімге жұмыс істеуге көптеген жағдай жасалынып отыр. Өйткені мынау мұғалім мәртебесі туралы деген заңның қабылдануының өзі. Мынау жалақылар, мұғалімнің жалақысының өсуі, мұғалім құқығының заң алдында қорғалуы, мұғалімдерге материалдық, моральдық қамқорлық жасауы, бұның барлығы мына мұғалімнің қоғам алдындағы бір беделін өсірді былай қарағанда. Енді республикада мына білім саласына сіңірген еңбегі бар үздік ұстаздарды үнемі марапаттап жаңа отырады, оның өзі де мұғалім мәртебесін көтеріп отыр. Мына жыл сайынғы үздік педагог атағын алған ұстаздарымызға мемлекеттің қаражат есебінен сыйақы төленеді мысалға. Оның барлығы бір үлкен жаңа бір серпіліс әкелді мұғалімдерге. Жұмыс істеймін деген мұғалімге жалпы жағдай өте жақсы қазір. Сосын мына қағазбастылықтан айырды. Сосын көп деген мысалға сағаттың өзі бұрын көп мөлшерде ақша табу үшін сағатты көбірек алуға тырысатынбыз. Қазір енді жалақымыз өсіп келе жатқаннан кейін сол сағаттың саны азайып сапа жақсарып, жалақы да өсіп, солай жақсы жағдайды келе жатырмыз. Жалпы мен ұстаз боламын деген адамға меніңше қазіргі жағдайда өте жақсы жағдайлар жасалынып. Мұғалім мәртебесін көтеру үшін қандай іс-шаралар жасау керек? Өз ұсынысыңыз бар ма? Енді қазіргі менің енді бір мұғалім мәртебесі дегенде жалпы ұстаздар ешнәрседен таршылық көрмеу керек секілді менің ойымша. Өйткені ол ұлттың болашағын тәрбиелеп отыр ғой. Сондықтан мен ойымша жалақысы 500-ден кем болмау керек деп ойлаймын. Бірақ оған қадам-қадаммен келе жатырмыз. Ол келешекте болады. Жалпы ұстаздың жағдайы жақсы болу керек. Жақсы тәрбиелеу. Сіздің ойыңызша ұстаз қандай болу керек? Енді ұстаз қандай болу керек? Ең бірінші ұстаз ұстанымы мықты болу керек. Өзінің алған бағытын, өзінің мамандығына адал болу керек деп ойлаймын. Міндетті түрде білімді, білікті, жалпы көргені көп, парасатты, сосын өзін ұстауы ортада. Қандай жағдайда өзін, қандай жағдайда да өзін сабырлы түрде ұстауы. Жаңашыл, бәсекеге қабілетті дейміз, көп оқитын, заманынан еш қалмайтын. Мысалы осы уақытқа шейін біздер біліктілікті арттыру курстарына қатысамыз, тест тапсырып отырамыз өз еріктерімізбенен. Содан сүрінбей отырып сертификаттар алып отырамыз. Ол міндетті түрде кәсіби конкурстарға, міндетті түрде кәсіби олимпиадаларға қатысып отыру керек, өз білімін жетілдіріп отыру керек, заманына озық болып отыру керек былай қарағанда. Енді мен ойымша осылай деп ойлаймын. Иә, өзіңіз атап өткендей, ұстазы жақсының ұстанымы жақсы. Өзіңіздің балаға білім берудегі педагогикалық ұстанымыңыз қандай? Ең басты ұстаным, жалпы қай ұстазында ұстанымы, сапалы білім беру, саналы тәрбие беру деп ойлаймын. Осы ұстанымды мықты ұстаған ұстаз енді қателеспейді. Жалпы оқушылардың білімге, ғылымға деген қызығушылығын арттыруда қандай іс-шаралар жасау керек? Енді жалпы бұл білімге, ғылымға деген жалпы өнерге деген қызығушылығын арттыру үшін көп деген іс-шаралар жүріп жатады біздің мектепте де. Мынау керемет әдеби кештер өтеді. Керемет кездесу кештер болып жатады. Иә, шығармашылық сағаттар болып жатады. Осының барлығы тек қана біліммен шектеліп қалмайды, оқушының мынау мына ертең үлкен өмірге қадам басқанда өзін еркін сезінуіне, жақсы сөйлеуіне ықпал ететін іс-шаралар көп. Енді біздерде әр бірлестіктің күндері болып жатады.
әр бірлестік өзінің пәні бойынша сахнада үлкен көріністе шаралар өткізіп жатады. Мысалға, бастауыш класс мұғалімдері мына Айболғана апаймен кездесу ұйымдастырды. Мысалға, орыс мектебінің бірлестігінің күндері болған кезде мына Гүлімай Әбіш қызы менен кездесу болып жатады. Сондай қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімдері айтыскер ақындармен, жалпы ақын жазушылармен кездесу болды. На өлке танушы үлкен азаматтармен кездесу, тарихшы ағайлармен, мына университетте жұмыс жасайтын керемет ұстаздармен, біздің Ақтөбе өңіріне белгілі азаматтармен кездесу ұйымдастырылады. Бұл кездесулердің әрине берері көп балаларға. Өткені сол кісілердің әңгімелерін ести отырып, ғылымға деген, білімге деген өздерінің ішкі құштарлықтары ашылды. Ұқсағылары келеді деген секілді. Енді кештер өте көп болады біздерде. Мұқа Ғалима қатайыпқа арнаған кештеріміз болады. Енді керемет әдемі кештер болады. Оның куәсі болсаңыздар тіптен жақсы болар еді. Иә, өзіңіз қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімісіз. Бүгінде әдебиетке қызығатын оқушылар бар ма? Өзіміздің төл туындыларымызды қазақ әдебиетін оқитын оқушылар бар ма? Иә, жылма-жыл жалпы әдебиетті таңдайтын оқушылар шығып отырады. Жаңағы айтып кеткен, манағы айтып кеткен жаңағы шәкірттердің барлығы сол әдебиетке құмар балалар ғой. Қазірде де 11-ші класқа сабақ берем, екі оқушым әдебиетті таңдап отыр. Ол дегеніңіз енді келешекте осы жолды қуат, осы жолға түседі деген мағынада ғой енді. Әдебиетті оқымайды деген ол меніңше өте кері қарап пікір. Балалар қазақ тіліне әдебиетке деген меніңше сұраныс өте күшті қазір, қызығып оқиды. Кеше ғана Орынхан Бөкейдің Атаугересін оқыдық. Балалар қалай таласып оқыды, қандай қылып талдадық оны. Ол оқиғаның аяғына жеткенге шейін сондай ынталы түрде оқып, аяғы немен бітеді екен дегендей. Нұрке кемпірдің тағдыры немен бітеді екен, Айнаның тағдыры қалай болады, Тағанның тағдыры қалай болады деп барлығы таласып тармасып оқып жатыр. Мен айта алмаймын, алдымдағы оқушылар әдебиет оқымайды деп айта алмаймын. Керісінше жақсы оқитын сияқты қазір. Иә, әр жазушы өзіндік қолтаңбасымен ерекшеленеді. Осы тұрғыда бөліп жарған емес дегенде оқушылар қай ақын жазушыларды көбірек оқиды? Ақын жазушыларды оқушылар бөледі деп ойламаймын. Оған енді ақын жазушыларға баға беріп, мынау жақсы, мынау жаман деп оқушылар олай ондай дәрежеде әлі жеткен жоқ деп ойлаймын. Оқушылар жалпы ақын жазушылардың бәрін оқиды. Ақындардың өлеңдерін жатқа оқиды. Мынау мәнерлі оқу сайыстарына қатысады. Керемет енді көріністер қойылады. Енді қай ақын жазушының да шығармасын жақсы оқиды. Иә, әдебиетке деген қызығушылықты арттыруда қандай да бір іс-шаралар жүзеге асырасыздар ма мектепте? Әрине, әдебиетке деген қызығушылық асыратын жаңа өзім айтып өттім ғой, көптеген кештер өтіп жатады біздерде, кездесулер. Осының барлығы сол мынау мектепте өткен мына драмалық үйірме, көрініс, мынау мәнерлеп оқу сайыстары, мынау керемет кездесудегі ән, күй, кештері. Бұның барлығы сол оқушының жаңа бойындағы қасиеттерді, асан құндылықтарды дамытуға үлкен әсер етеді. Өзіңіз ұстаз ретінде бүгінгі ұрпақтың қазақ тілінде сөйлеуге деген құрметі қандай? Осы жөнінде айтыңызшы. Қазақ тіліне деген құрметі қазіргі таңдағы оқушылардың әрине жақсы. Мен жаңа басында айтып өттім ғой, мен мына 30 жылдық өзімнің жұмысымда алғашқы оқушыларым орыс тілді болды. Шала қазақтар болды. Оларды қазақтыландыру процесі жүріп жатты. Әдет құрып салт дәстүрімізді қайта үйретіп жатты ғой балдарға. Енді қазіргі балдар бұлар үш тілді де жетік білетін, өзі қазақша да, орысша да, ағылшынша да сайрап тұрған балалар ғой. Ол қазақ тілін де өте жақсы сөйлейді. Керісінше қазіргі қазақ тілінде терең сөйлейтін, мағыналы бейнелі сөздермен сөйлейтін, өлеңдетіп сөйлейтін, мақалдап, мәтелдеп сөйлейтін балдар өте көп қазір. Біз керісінше қазір сол қазақ тіліне мына толыққанды көшкен секілдіміз. Ұстаз ретінде қазіргі қоғамның басты проблемасы неде? Ұстаз ретінде қоғамның проблемасы. Енді бұл жерде бір үлкен бір проблема көріп тұрған жоқпын. Себебі керісінше сол проблемалар жайлап шешіліп, жақсы жағдаятқа келген секілдіміз. Біз енді бұрын соңды проблемалардан проблемалар болып жатты ғой енді. Мысалы,
айлығымыздың кешігуі кезінде көп болды біздер. Алты айлап айлық алмай, сонда да жұмыс істеген кездеріміз болды. Ондай проблема қазір жоқ, ол шешілді мысалға. Немесе қанша еңбек етсек те бағаланбай жататын кездер болды. Қазіргі таңда ол мынау ол мұғалімдердің енді жақсы жұмыс істеген мұғалімдерді марапаттау, бағалау ол жүріп жатыр. Өзіміздің Ақтөбе облысының әкімінің сыйлығы мысалға кеше ғана осы ұстаздар мерекесі қарсаңында Раева Айна деген ұстазымыз бастауыш класқа беретін дүниетаным кітабын жазды, оның дәптерін жазды. Қазіргі таңда ол кісінің сол кітабы, дәптері мектепте жүріп жатыр, тәжірибеде жүріп жатыр. Сонымен сабақ беріп жатыр дүниетаным өз шығарған кітабыменен. Сол кеше ұстаздар күні қарсаңында Ақтөбе облысының үздік ұстазы деген атақ алды, сыйақ алды. Бұл үлкен дәреже. Сол сияқты сол ұстаздар мерекесі қарсаңында Лера Көмекбаева жа ағылшын тілі пәнінің мұғалімі құрмет грамотасын алды. Омарова Ботагөз, мен мына республикаға Ыбырай Алтынсарин төсбелгісін тағып келдім. Бұның барлығы сол мұғалімге жасап жатқан жақсылықтар, қамқорлықтар. Енді мұғалім ретінде мынандай керемет проблема тұр алдымызда дейін десем, енді әрине әлде жасалынатын көп, ол көп шараларды облыстық білім басқармасы жасалып жатыр, облыстық әкім тарапынан жасалып жатыр. Көп деген нәрсе жасалып жатыр, жасалып жатқан жоқ емес, жасалынып жатыр. Бірақ әлде де алдағы уақытта мына 2025 жылға шейін, мысалы Ақтөбе облысының өзінде 24 мектеп салынбақшы екен. Соның 27-сі 54 мектеп салынбақшы екен, соның 27-сі жайлы мектеп екен. Енді біз ертең жайлы мектеп салынғаннан кейін біздің жағдайымыз жалпы жақсы болады деп ойлаймын. Өткені біз Алматы, Астанадағы сондай жайлы мектептер сияқты біздің облыста да жайлы мектептер салынбақшы. Сондықтан бұл проблема деген болады, бірақ ол проблемалар шетінен шешіліп жатыр, менімше. Өзіңіз сабақ беруде қандай әдіс-тәсілдерді қолданасыз оқушыларға? Енді білім беру жүйесінде. Иә, жалпы әдіс-тәсіл өте көп. Бір сабақтың үстінде ол көп әдіс-тәсілді қолдана бермейміз. Бір әдіс-тәсіл, екі әдіс-тәсілді өзі-ақ жетіп жатады. Негізгі мақсат мына сол күнгі білімді баланың миына құйып жіберу. Менің өзімнің ұстанымым сол. Неше жыл ұстаздық қызметте келе жатырып, сол тиімді әдіс-тәсілменен бүгінгі сабаққа қай әдіс-тәсіл ыңғайлы, соны аламында сол күнгі сабаққа ыңғайлап бере қоямын. Сонда балаларға ол өте сіңімді болады. Сондықтан енді мына әдіс-тәсіл жақсы, мынау жаман демеймін, сол сабақтың тақырыбына ыңғайына қарай қолдана қоямыз. Иә, жаңартылған білім беру жүйесі туралы өз пікіріңізді айта кетсеңіз. Жаңартылған білім беру жүйесі әртүрлі пікірлер айтылып жатады. Негізі мына ескіден жаңаға көшкен кезде бір онша қабылдай қоймайтын бір сондай бір қағидат бар ғой. Сондай бұрынғы жақсы еді, мынау жақсы еді, қазіргі мынандай деп айтылып жатады. Менің өзімнің байқағаным, біз дегенменен жаңартылған білім, жаңа білімге қарай ұмтылуымыз керек. Себебі заман қазір басқаша, уақыт басқаша. Енді ол жаңартылған білім мазмұнында бұрынғыдай оқушыға дайын білімді бере қоймаймыз. Білім бағыттаушы, мына ұстаз бағыттаушы, ал оқушы ізденуші. Бала ізденіп, өзі ізденіп, бойына сіңіріп, солай білімді алу керек. Біз соған бағыт-бағдар беріп отырамыз, былай қарағанда. Сосын бұл жаңартылған білім мазмұнында баланың дүниетанымы кеңейеді. Қазақ тілінің өзіне, мысалы, өтетін сабағымыздың өзі, мына кіріктірілген сабақ. Мысалы, біз қазақ тілінің география сабағымен, биология сабағымен, химия сабағымен байланысып өтіп жатады. Сонда бір қазақ тілінің тек қана қазақ тілге байланысты материалды өлмейді ол. Сол, мысалы, музыка пәнмен байланысып өтіп жатамыз. Кешегі соңғы сабақтың өзі, мысалға ойлап отырсаңыз, мынау ән дүлдүлі деген тақырып келді де, Димаш Құдайберген. Біздің өзіміздің шәкіртіміз, біздің мектептің мақтанышы, облыстың республиканың мақтанышы. Мысалға
сол ән тілінде Димаш Құдайберген берілген. Сонда қазақ тілі сабағы пән. Мен көп деген мәліметтерді Димаш туралы, бала білмейтін мәліметтерді айтып отырмын. Музыкадан, музыкалық терминдерді қаншама балалар білді сол сабақтың үстінде. Бұрын соңыз тек қана қазақ тілінде мәлімет алып кететін болса, сондай кіріктірілген сабақтар көп болып жатады. Енді жалпы айтайын дегенім, осының қорытындылай келген кезде мектептің мынандай жетістіктерге жетуі, ұстаздардың емін-еркін мектепке кіріп, шығармашылықпен жұмыс жасауы, оқушылардың көп деген олимпиада конкурстарының жеңімпаздарының болуы, бұл біздің мектепте басшының ұйымдастыру қабілетінің күштілігінен деп ойлаймын. Сұхбатымызды қорытындылай келе, өзіңізде ұлағатты ұстаздың болашақ жас мамандарға, ұстаздарға айтар кеңесі болса? Жас маман ұстаздарға айтатыным, енді ерінбей еңбек ету керек. Шыдамдылық, сабырлық қасиеттер бойында болса екен деймін. Себебі қазіргі жастар кішкене қиыншылық көрсе, жұмыстан кетуге дайын тұрады. Бізде талай қиыншылықтарды басымыздан өткердік. Біз тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында жұмыс жасадық. Сондықтан бізде де қиындықтар болды. Бірақ біз сол өзіміздің мамандығымыз сүйгендіктен қалдық 30 жылдан аса. Сондықтан қазіргі жастарға айтатыным, ақырын жүріп анық бастаймын, Абай атамыз айтқандай, еңбегің кетпес талаға, оған бірден бір куә өзім, мысалға ұстаздық еткен жалықпас деп, жалықпай осыншама жыл жұмыс істеп, міне сол нәтижесін көріп отырмын, марапатталып отырмын. Мектебімнің басшысын мақтанышпен айта аламын, Айжан Сыматқызын. Мектебімнің ұстаздарын әр қайсысын мақтанышпен айта аламыз. Әр қайсысы бір жеке-жеке тұлға. Мектебімнің оқушылары қандай біздің мектептің. Мына мектептің ауласына кіргеннен, мына ауласы бұрушады ағайменен сәлемдесеміз, ішке кіргеннен кіші қызметкерлердің сәлемін аламыз, сосын өзіміздің жұмысымызға беріліп кетеміз. Былай қарағанда біз бір атаның баласындай, сондай бір ауыз біршілігі мол, тек болсын деп тұрған ниетпен, осы мектеп жарқырасын, біздің мектеп озық тұрсын деген ниетпен жұмыс істеп жатқан бір атаның балаларында болған үлкен шаңырақ. Уақытыңызды бөліп, арнайылап сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Келесі эфирде кездескенше аман саулықта болыңыздар.